Өзісіңді қалай ашу керек? Табысты молайтудың жолы қандай? Түйткілді осы сауалдарға бүгін Нұр Отан партиясының қызметкерлері жауап берді. Олар қоғамдық қабылдау өткізіп, кәсіптің көзін тапқысы келген адамдарға тегін кеңес берді. Қазірдің өзінде іскер жандар 16 миллион теңге көлемінде шағын несие ала алады. Бұл елбасының биылғы жолдауында айтылған. Енді шағын және орта бизнестің өркендеуіне кедергі келтіріп жатқан құзырлылар жазаланатын болады. Алдағы жылдары кәсіпкерлердің елдің ішкі жалпы өнім көлеміне қосқан үлестері 50%-ға дейін жетуі керек. Олар өз көзімен көріп, өшірде көптеген мынау кәсіпкерлермен кездесіп, жұмыстың түрін сұрап, қазіргі заманның талабына сай, заманауи инновациялық технологиялардың жетілуіне байланысты көп үлес қосады деп, неге десеңіздер, бұлар өз көзімен көріп, құлағымен естіп, осы жол картасын арттыруда бүгінгі мынау іс-шара Алматы қаласының Нұр Отан филиалы істеп отқан жылдары қуантарлық.